бөлшектің бөліміндегі иррационал саннан құтылу үшін бөлшектің бөлімде тұрған иррационал санды алымына да бөліміне де көбейтеміз. Демек, бөлшектің бөлімінде қандай иррационал сан тұр? Түбір асты 3. Көбейтем түбір асты 3. Өзі түбір асты 3 тұр еді. Дәл соған түбір асты 3-ті тағы да естеймін. Көбейтеді екен. 1 мен түбір асты 3-ті көбейтсек, түбір асты 3-тің өзі. Түбір асты 3 пен түбір асты 3-ті көбейтсек ше? Түбір асты 9. Одан қайша шығады? Түбір асты 9-дан қайша шығады? 3 шығады. Бөлшектің бөлімінен түбір жоқ болып кетті ма? Демек, бөлшектің бөліміндегі иррационалдықтан құтылу үшін алымын да бөлімінде аялын не істейді екенбіз? Сол тұрған иррационал санға көбейтеміз. Тағы да мен мысал келтірем, соған байланысты айтамыз. Ал, кет. Не істеймін? Түбір асты 5-ке не істеймін? Көбейтем. Түбір асты 5, сол бетіне түбір асты 5. Сол күйінше тұра береді, а бөлшектің бөлімі қандай болады? 25, 25-тен қанша шығады? 5 шығады. Ал егер де санның алдында коэффициент тұрса ше? Дәл жаңағыдай, тек иррационал санды көбейтеміз. Немесе екеуін де көбейтсек болады? Түбір асты 2 бөлеміз. 2 көбейтілген түбір асты 2 көбейту түбір асты 2 бола ма? Ал ары қарай 3 түбір асты 2 тұра береді. Ал бөлімде мынадан қанша шығады? Түбір асты 4. Түбір асты 4-тен 2 мен 2-ні көбейтеміз 4. Яғни иррационал санның алдында коэффициент тұрса да, одан да құтылуға болады екен. Және де бұның қосынды түрінде бар. Мысалы, ондай жағдайда түйіндесіне көбейтеміз. Қараңдаршы. Бөлшектің бөліміндегі иррационал саннан құтылу үшін берілген өрнектің түйіндесіне көбейтеміз. Түйіндесі дегеніміз дәл осы өрнектің қосындысы. Қазір азайтындысы тұр ғой, азайтындысы тұр ма? Енді оның түйіндесі қандай болады екен? Қосындысы. Демек, 3 жақша көбейтемін. Түбір асты 2 қосылған түбір асты 3. Себебі ол мұнаның несі? Түйіндесі. Сол күйінше жазып алам. Түбір асты 2 азайтылған түбір асты 3 деп. Және оны тағы да неге көбейтемін? Түйіндесі, яғни түбір асты 2 қосылған түбір асты 3-ке көбейтемін. Бөлшектің бөлімі байқасаңдар не болып қалды? Қысқаша көбейту формуласы.